Сотталғандарды қылмыстық мерзімінен бұрын босату және адамгершілік актілерді қолданумен босатылғаннан кейін сотталғандарды әлеуметтік бейімдеу мәселелері бойынша дөңгелек үстел өтті. Кездесу халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыру шеңберінде проблемалық мәселелерді барынша қамтамасыз ету аясында өткізілді. Құқық қорғаушылар, мемлекеттік органдар мен прокуратура өкілдері бірлескен диалогта сотталғандарды нақты өмірге бейімдеу үшін ұсыныстарын айтты. Олардың ішіне жұмысқа орналастыру, тұрғын үй, құжаттарды ресімдеу кіреді. Прокуратураның мақсаты жазаны өтеу кезінде сотталғандардың заңдылығы мен құқықтарының сақталуын қадағалауды жүзеге асыру болып табылады. Бүгінгі таңда облыста 1000-нан астам адам жазасын өтеп жатыр. Сотталған өтініш берген сәттен бастап сот өтінішті қарайды. Осы 90-да сотталғандардың өтініштерінің 40% қарастырылды. Сотталушылар бас бостандығынан айыру орындарынан босатылды. Өткен жылы бұл көрсеткіш 30%-дан төмен болды.